Қарапайым қазақстандықтар ұлттық компаниялардың акцияларын сатып алу мүмкіндігіне ие болуы тиіс. Бұл мемлекеттік бағдарламалардан алынған дәйек сөз ғана емес, қазіргі уақытта үкімет алдында тұрған нақты міндет. Елдің әрбір азаматы шағын болса да, квазимемлекеттік компаниялар акцияларының иегері бола алатындай етіп жасау. Ол үшін не істеу керектігін бүгінгі бағдарламада айтамыз. Биыл халықтық IPO бағдарламасының екінші тынысы ашылды. Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев ұлттық компанияларды сауда-саттыққа шығару жұмысын мемлекеттің басым міндеті деп атады. Президент өз жолдауында халықтық IPO бағдарламасының қайта іске қосылғаны туралы мәлімдеді. Бағдарламаның түпкі мақсаты оның атауымен байланысты. Сонымен халықтық IPO бұл Қазақстан азаматтарына ірі ұлттық компаниялардың акцияларын сатып алуға және сол арқылы олардың пайдасының бір бөлігін алуға ғана емес, сонымен қатар олардың дамуына қатысуға мүмкіндік беретін бағдарлама. IPO Initial Public Offering бастапқы жария ұсыныс деп аударылады. Бұл термин қаржылық операцияны білдіреді. Оның барысында компания көпшілікке өз акцияларын сатып алуды ұсынады. Халықтық дегені акциялар бірінші кезекте жеке тұлғаларға, яғни Қазақстан азаматтарына сатылатынын білдіреді. Шын мәнінде IPO бұл компанияның өз ішінде, оның акцияларын сатып алушылар үшін де өзара тиімді үдеріс. Қосымша дамуға қаражат алу үшін әсіресе ірі компаниялар өздерін дамытуға ақша салатын инвесторларды үнемі тартуы керек. Кейін салынған қаржы болашақ пайда есебінен өтеледі. Бұл нарық заңы. Ақшаны банктен алса, олар проценттермен банк комиссияларын өтеуге мәжбүр болады. Одан да өз акцияларын сату әлдеқайда тиімді. Бірақ қазақстандықтарға акцияларды иелену несімен тиімді? Экономистердің айтуынша, қарапайым адамдар үшін бұл компанияның дамуы мен өсу арқылы пайда табу мүмкіндігі. Табыс жыл сайынғы пайдадан, яғни дивидендтерден және акциялар бағасының өсуі есебінен түседі. Оны кейіннен тиімді бағаға қайта сатуға болады. Халықтық IPO мемлекет үшін де тиімді. Ірі компаниялардың акцияларын сату арқылы мемлекет халық ақшасын ел экономикасының дамуына тартуға тырысады. Қазір қарапайым қазақстандықтардың жинақтарының басым бөлігі Қазақстанның дамуына тікелей қатыспайтын банктік депозиттерде жатыр. Сондықтан мемлекет осылайша ел азаматтарына балама ұсынуға тырысады. Қазақстанда халықтық IPO бағдарламасы 2011 жылы іске қосылды. Содан кейін ол 2022 жылға дейін жұмыс істейтіні жарияланды. Алайда 2014 жылдан кейін бағдарлама тоқтап, тек екі компанияны биржаға шығарып үлгерді. Сол кезде қаржы дағдарысы мен теңге құнының ақш долларына шаққанда күрт төмендеуі кедергі болды. Енді міне үшінші рет бастауға талпыныс жасалып жатыр. Бірақ IPO бағдарламасының халықтық бағдарламасынан айырмашылығы неде? Халықтық IPO әлеуметтік рентке ие, яғни ақшалай және перспективалы акциялар халықтың мүмкіндігінше көп бөлігіне қол жетімді болу үшін жеңілдікпен сатылады. Мемлекет тарапынан акцияларды сатып алу бағдарламасына қатысу оңай болды. Биыл банктерге заңды түрде брокерлік лицензия алуға рұқсат етілді. Елдің жұмыс істейтін әрбір азаматының банкте шоты бар болғандықтан, ол өзіне қызмет көрсететін банкте брокерлік компанияның орнына шотты оңай аша алады. Халықтық IPO-ның сәтті үлгісі ретінде сарапшылар акциялары 2018 жылы сатылған ұлттық компаниялардың бірінің тәжірибесін келтірді. Содан бері оның бағалық қағаздарының құны 3 есе өсті. Мемлекеттік компанияның бірлескен иесі болу үшін не істеу керек? Жеке қаражат бағдарламасы мынадай кеңес береді. Шын мәнінде бәрі соншалықты қиын емес. Брокерлік компанияны таңдап, шот ашып, ақшаны сол жерге лақтырып, нарықтағы жағдайды мұқият бақылау керек. Ең бастысы, қанша акцияны сатып алуға болатынын түсіну қажет. Бірақ мынаны ұмытпаған абзал. Әзірге халықтық IPO бағдарламасы іске асырылу сатысында сатылым басталатын уақытта беймәлім. Бірақ нарықта фишингтік парақтарды жасайтын алаяқтар пайда болды. Олар мемлекеттік компанияның тең иесі болуға шақырады. Олар күнделікті 60 мың теңгеден пайда табуға уәде беріп, акцияларды сатып алуға шақырады. Біреуге ақша аудармас бұрын оның алаяқ емес екеніне көз жеткізіңіз. Қаражат таратуға болатын барлық лицензияланған компаниялардың тізімі ресми түрде Қазақстан қор биржасының сайтында бар. Жеке қаражат бағдарламасын ескертеді. Өзіңізді алдауға жол бермеңіз.